мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаменті президенттік жастар кадр резервіне үміткер азаматтарға толыққанды ақпарат ұсына отырып, онлайн платформаға құжаттарды енгізу бойынша кеңес берді. Өзіне тиімді жұмыс іздеп жүргендердің бірі Гүлмира Әбдімәуленова. Ол іс-шарада өзіне ұсынылған жұмыстардың жалақысы аз екенін сөз етті. Осы жерде ярмарка жұмыспен қамту ярмаркасы болады деп естідік. Содан осында келген тұғынмын. Өзіме жұмыс ыңғайлы жұмыс іздеп. Көңілімнен шықпады негізінде жұмыстар. Өйткені айлық аз. Айлық өте төмен. Қай мамандық бойынша қарап едіңіз? Мен өзім финанс бітіргенмін, финанс мамандығын. Құжаттармен жұмыс істеу солай ойлап келген тұғынмын. Былай бір жұмыс табылды, бірақ айлығы өте төмен екен. Садиктен медалист. Сондай ақ шарада мемлекеттік қызметтерді көрсету сапасына қанағаттану деңгейін өлшеу мақсатында цифрлық агент мобильді қосымшасының жұмысы түсіндірілді. Оның ішінде электронды көрсетілетін қызметтер кеңінен насихатталды. Бұл шараның негізгі мақсаты халықтың цифрлық сауаттылығын арттыру, яғни үйден шықпай-ақ мобильді құрылғылар арқылы немесе кез келген электронды құрылғылардың арқасында мекемелерді араламай-ақ үйде отырып қызмет алу. Негізгі мақсаты соны халыққа етене түсіндіру, түсіндірме жұмыстарын жүргізу, ақпараттар беру. Бізде мына тұрмыстық қызметтер деп айтамыз, мына білім саласындағы жұмыспен қамту мәселесі бойынша, жер мәселесі бойынша қазір мамандардың барлығын жинап отырмыз. Айта өтейік, президенттік жастар кадр резервіне үміткер азаматтарға іріктеу барынша ашық өткізілді. Оған 35 жасқа дейінгі 5 жыл өтілі бар жоғарғы білімді азаматтар қатыса алады. Бұдан бөлек қала тұрғындары тақырыпқа сай арнайы дайындалған концерттік бағдарлама тамашалады. Нұрлан Пайызов, Руслан Насиров, Нар Ньюс.